Түркияның әскери ұшақтары Сирияның солтүстігінде бекінген Ирак пен Левант лаңкестік тобының 24 нысанын күл-талқан етті. Бұл туралы түрік әскерилері мәлімдеген. Әуе соққылары Әл-Абаб және Базаг аудандарындағы 20 нысан мен 4 қойманы қиратқан. Бірер күн мұнда содырлармен қоян-қолтық ұрыс кезінде түрік әскерилері қаза тапқан болатын. Айта кетейік, Түркия жауынгерлері Сириядағы лаңкестермен күрес жүргізу үшін 4 ай бұрын Евфрат қалқаны операциясын бастаған болатын. Содан бері олар аймақта бекінген содырларға қарсы әуеден шабуыл жасап тұрады.